Тамаша, Оляжан. Я. Қазір біздің бағдарламамызға Нұрсұлтан қаласынан Бақытбек деген аға бауырымыз хабарласып отыр екен. Бір байланысқа шығып көрейік. Әрине, әрине. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, қыздар. Мен ана Оля ханымға келдім. Сіз дегеннен керемет қайырсыз сөйлеуіңізге мен өзім көрмейдім бұны. Бүгін әшейін байқамай қосып қалдым да бірінші тұттым. Сіздің ана қайырсыз сөйлеуіңізге біріншіден өте мың алғыс. Рахмет. Сіздің есіміңіз кім? Менің есімім Бақыт Нұрсұлтаннан. Бақыт ханым. Бақыт ханым, рахмет сізге. Рахмет, пікір білдіргеніңізге көп-көп рахмет. Денсаулығыңыз мықты болсын, ауырмаңыз. Айтқаныңыз, өздерінде ауырмай аман сен өстіп, мынандай керемет нені жүргізгендеріңе мыңды алғыс, екеуіне де алғыс. Рахмет көп. Рахмет, осындай баға бердіңіз. Одан кейін жаңағы бүгінгі тақырыптарыңызға байланысты айтайын деймін, қызбен баланың ортасында жаңағы достық бола ма деп еді. Ол достық негізі ең алдымен достықтан басталады ғой өзі. Одан кейін енді оны әрі қыз бен бала өзі қалай алып кетеді оны өздері біледі. Может, махаббат болып кетуі де мүмкін. Рахмет, көп-көп рахмет. Сіздің де махаббатыңыз баянды болсын. Иә. Көп-көп рахмет. Пікір білдіргеніңізге. Мінекей, достықтан басталады, одан кейін махаббатқа ұласады дейді. Енді махаббатқа ұласатын достық ол достық емес. Тамаша, Оля жан, білесің бе? Бір минут болды ма? Ау. Бізде қонақ. Солай ма екен? Қазір мен көрмеймін, бізде қонақ. Қарсы алайық, жігіттер дайынсыздар ма? Әдеттегідей әнді етіп думандатып. Кеттік! Өлең жүрейік! Біздің студиямызға. Қош көрдік. Қадыр мен көрмем, бүгін бізде қонақта Баян Нұрмышева, Ерлан Орынбасаров. Я айттым ғой, Баян Нұрмышева, Ерлан Орынбасаров. Қайырлы таң. Қалдарыңыз қалай? Шүкір жалғыға. Ал сонымен қыз бен жігіттің арасында достық бар ма, жоқ па? Қыз бен жігіттің арасында мен достық бар деп келгем осы уақытқа дейін. Бірақ студия сыртында сіздердің жаңа пікірталастарыңызды тыңдап отырып, сіздер біз дос емес, біз әріптеспіз деп жатсыздар ғой. Одан кейін менің пікірім сәл өзгерді. Яғни әріптестердің арасында махаббат болады деп айта аламыз. Осы ғой маған керек бар ғой. Себебі енді оны айтып жатқан себебім біз Баян екеміз о баста әріптес болып араластық, одан кейін барып дос болып араластық. Енді қазір енді нәтижесін өздеріңіз екі бала үйде. Өмірде ондай да болады. Оля, негізі ойыңды өзгертесің бе? Маған жоқ, өзгертпейм. Мен болдым, ойым осындай, өзгертпейм. Баян ханым, енді Ерлан Мырзаның дос қыздар бар шығар. Жоқ пәлде. Телефонда ауыстырды. Жоқ па? Жоқ. Ал сіздің жігіт достарыңыз бар ма? Жоқ. А, жоқ па? Не үшін жоқ? Бір-бірлеріңізді қызғанасыздар ма? Сол үшін жоқ па? Ол қалай айтсам екен, бір сәл бір ыңғайсыздық туғызады. Біз бәлкім отбасы болғаннан кейін бір отбасы болып біреулермен басқа жанұямен бір дос болып араласа аламыз. Қазақта жақсы сөз бар, жекжат дейді, жұрат дейді, сол сияқты бір сондай бір жекжаттарымыз бар. Отбасылық дос болып араласамыз. Ал енді жеке бір Баянның өзіне бір жігіт хабарласып, Ерлан, Баянға телефон бере салшы, мен дос баласы едім деген ондай әңгіме жоқ енді. Көрдің ғой, ол шынымен де жеке өмірге кедергі жасайды. Сондықтан мен ойлаймын, отбасы болғаннан кейін ондай нәрселер расында да адамның өмірінің өзінің бір байтқанда комфорты болады ғой. Соған сәл ол кедергі жасайды. Сәл емес, ол түбегейлі өзі бір кедергі жасайды деп ойлаймын. Сондықтан ал енді отбасы болмай тұрып, дос бола ма, әріптес бола ма, енді ол кезде кішкене бір адамда еркіндік бар. Кішкене былай айтқанда сіздерде бір бостандық болады, өзіңізде таңдау болады,
өзіңіз бен өзіңіз қалған кезде ойыңыз бен сырласып санасасын, менің досым ба, әлде әртпесім ба, әлде болашақ менің жарым ба деген сияқты бір пікір тоғыс болды. Сонда Ереке, сонда сізде қазір бостандық жоқ па, сонда қалай? Жоқ, ол айтқан кезде менің аяқ қолым бос қой, бірақ жүрегімде бостандық жоқ. Жүрегім бос емес, жүрегімнің кілтін бір кісі. Жалпы сіздердің үйлеріңізде кім атаман өзі? Сізді біздің оқырмандар қолдап отыр, сіздің ойыңызды дұрыс деп айтып отыр. Осындай бағдарламаға келген кезінде баянға айтамын да мен? Баянға айтамын. Осы бағдарламаға келетін кезде айтамын, осы жол сен сөйлеш көбірек кімді. Өйткені жақында бір сұхбатқа барған кезімізде жүргізуші маған айтады, Ләйлә Сұлтанқызы айтады, мен осы жолы өзімнің пікірімді түбегейлі өзгерттім дейді. Неге десем, мен бұрын ойлайтынмын дейді, сіз әрқашан сөйлеп отырасыз, баянды ұзын кигізесіз, бұл айтқанда оңға солға қадамын барлығын қадағалайсыз, өте қатаң ұстайсыз деп ойлайтын болған. Солай ма? Дейді де. Бірақ мен олай емес дедім да, енді айтам, осы жол сен сөйлеш деп алып келем, бірақ тұрған жоқ, тағы да мен сөйлеп отырам. Баян ханым, қандайсыз жалпы? Үйде сондайсыз ба шынымен? Сіз айтыңызшы, үйде атаман кім өзі негізі? Сізді қатты қадағалай ма, әрбір қимылыңызды қадағалап жүре ма, Ерлан мырза? Сөйтпей ма? Мен енді білмеймін, енді ол. Енді қалай айтсам екен десе. Жоқ, ол жағынан емес, отбасы болғаннан кейін ол мен қадағалай ма, қадағаламай ма деген ойы да туындамайды екен. Өзі еркін қалай жүресің, солай жүресің, ол өзіңнің ең жақын адамың болғаннан кейін барлық сырыңды да айтасың, мұңыңды да айтасың, қуанышыңмен де бөлісесің, эмоцияңмен де бөлісесің. Қадағалау жоқ. Ал енді жаңағы атаман дегенде, мысалға әйел адам, біз көбінесе эмоционалды боламыз, кез келген информацияға беріліп, бірден бір шешім қабылдап, сонда эмоционалды келеміз ғой. Ал ер адамдар, мысалы Ерекең маған арқашанда тоқтай тұр, сәл кідір, ойланайық. Сосын сәл ойланады да шешімін айтады, оны былай жасағанда былай деп өзінің жалпы логикалық тұрғыдан оны маған былай кеңінен қамтып түсіндіріп береді. Содан кейін отырып ойлана бастайсың, басқаша сәл ойым өзгеруі мүмкін. Яшынмен мен тіптен бір эмоцияға беріліп осындай болыпты, бұл былай дұрыс екен деген сияқты сондай бір ойлар болады. Сонда сіз бір бірлеріңізді толықтырасыздар ғой деген сөз. Иә, әрине. Біздің оқырмандар ән айтып беріңіздерші деп жазып жатыр келе эфирге. Енді гитараны баян бекер алып келген жоқ. Жалпы негізі екемізді таныстырған, табыстырған осы гитара себепші деп ойлаймын. Иә, солай ма? Айтыңыздаршы осы. Тараз қаласында біз «Мафия мен Тахия» театрының концертімен бардық. Мен жеке бардым, баяндар өздері жеке, сөйтіп әрлеу бөлмесінде біз кездестік. Әрлеу бөлмесіне кірсем, баян дәл осы гитарасын алып, құлағын бұрап, өзінің концерттің алдындағы өзінің жаңағы жаттығуын жасап отыр екен. Енді қыз бірден көзге түсті, жайлап қасына келдім, осы гитараны себеп қылып, мына гитараңыз тартып көрсем бола ма деп, сөйтіп өзін тартқан кезде. Неткен тапқырлық. Қызға жол табудың бір жолы, иә, Мики? Қазір Оля жан, қазір бізде шағын ғана жарнама. Жақсы. Таңғы хабарда қонақтар Баян Нұрмышева. Нау-нау-нау-нау. Таңғы хабар. Тамаша! Бізде қонақта, естеріңізге сала кетейік, Баян Нұрмышева және Ерлан Орынбасар. Тағы да қош келдіңіздер. Осы біздің сауалнамаға байланысты сұрақтарыңыз болса, тікелей эфирді Инстаграм желісіне жазсаңыздар болады. Ең қызықты пікірді біз эфир барысында оқитын боламыз. Сұрақтарды сонымен қатар жазыңыздар. Егер біздің қонақтарымызға қояр қандай да бір сауалдарыңыз бар болса, тікелей эфирге кіріңіздер. Таң хабарының парақшасына күтеміз, қымбатты достар. Тамаша, енді бір кезекте бір ғажайып әнге берсек. Ән тарту болады деп бәде бердік біздің көрермендерімізге. Бүгін енді аяғасынан жаңа тақырып достыққа арналып жатқаннан кейін есімізге
бірден Сейдолла Байтерекев ағамыздың «Жан досым» деген әні есімізге түсіп отыр. Егер мүмкін болса, бірге қосылып айтайық. Әрине, әрине, әрине. Іздегенде табылатын қасымда, көңілі бар қызғалдақтай ашылған, көріспесек сағыныштан жүдейді, кім бар екен бала кезгі досымда. Жан досым, үстем болсын мерейі, әр қашан жемісіңді көрейі, сырымызда бітпесін, жырымызда бітпесін, сырымызда бітпесін. Жеңісіңді көрейін, сырымызда бітпесін, жырымызда бітпесін, сырымызда бітпесін. Мандар жаз жатыр, осындай жанды дауыста ән салатындарды шақырындаршы, фонограмма керек емес. Достар, негізі бізде барлық жанды дауыста. Біздің қонақтарымыз үнемі өздерінің аспаптарын алып келеді. Аспапсыз болса акапелла айта салады. Бізде бэнд бар. Бэнд тек қана жанды дауыста жұмыс жасайды. Бірақ орындықтары жоқ десе. Орындықтары жоқ енді. Ол жаным, дауыстары бар, бірақ орындықтары жоқ десе. Мен просто өзім диванда отырып нерді, кәдімгі ыңғайсызданып отырмын. Анау тамақ жеп отырған кезде, жаныңыз ашып па? Тамақ жеп отырған кезде қасында біреу отырады ғой, қарап сол сияқты. Баян ханым, сізге жазып жіберіпті. Баян ханым, бақытты болуға лайықты жансыз, сіздің өнеріңізді бағалаймын деп. Ой, рахмет, көп-көп. Көп рахмет. Енді қазір отбасыларыңызда қанша сәби бар? Осы Ереке, Назарали, Зейін деген ұлдарымыз бар. Аралары 2 жас. Екі жас бір апта ғой деймін, екеуі де өнерге жақын. Енді алдағы уақытта өнер адам боламыз деп жатса, енді Аллаға шүкір. Жол бар. Жол бар жалпы. Біз сияқты біраз қиналмайды. Былай айтқан кезінде жол табам деп біраз уақытын жоғалтпайды деген сияқты. Адымын ашуға көмектесесіздер ғой. Қиналдыңыз ба енді? Енді біраз кедергілер болды ғой. Енді бүгін ойланып жатырмын да, екеуміздің енді өнерге келу өмірлік тарихымызды қарасақ, екеуміз 200 теңгемен келген екенбіз да былай. 200 теңге деп айтып отырғанымыз, мен алғасында «Жалғыз аққу» деген әнді жазған кезімде, оны осылай гитарамен айтып жүрген кезде, бүкіл студенттегі жатақханадағы студенттер стипендияларын 200 теңге жинап, студияға барып осы әнді жазайық деп, бүкіл студенттердің өздері спонсор болған еді. Ал Баянның кезеңінен келетін болсақ, Баян осылай жанды дауыста. Біз менің негізгі төл ұстазым Қайрат Байбосынов ағамыз, дәстүрлі әнші, сол кісінің төл шәкірті болам. Сөйтіп ол кісі мектептерге, оқушыларға жаңағы дәстүрлі әнді насихаттау ретінде концерттер ұйымдастырады. Сол жерде мен гитарамен барып әнімді айтатын, шәкірттері жаңа тағы да басқа шәкірттер қосылып ән айтады. Сол жерде бізге сол концерттен кейін барлығымызға 200 теңгеден бөліп береді. Тамаша, сол 200 теңгемен Алматыға келдіңіз бе сонда? Жоқ, мен енді ол кезде студентпін, Алматыда оқып жүрмін. Бірақ та мен келген жылы 200 теңгеге мысалға жинап-жинап, студияға барып, гитарамен ән жазып, ол дайын әніңді радио, Қазақ радиосына барып, басқа радиоларға барып, таратуға сондай мүмкіндік болған. Баян ханым, Ерлан Мырза, сіздерді мақтап жатыр, жанкүйерлеріңіз көп екен біздің көрермендеріміздің арасында. Одан кейін достық туралы мынандай пікір жазып жіберіпті. Торихан қызы, астыңғы сызықша Ләззат деген оқырманымыз, дос екі анадан туған егіз деген Қадыр Мырза әлі атамыз. Мінекей дос екі анадан туған егіз. Негізі қазір елімізде карантин, өздеріңіз білесіздер, осы карантин бір жыл бойы уақыттарыңыз қалай өтті өзі? 365 күн той жоқ. Ешқайда бара алмаймыз. Айтпақшы, әншілер үшін қиын болған шығар. Карантинге байланысты қаншама әншілеріміз жаңағы атауларын өзгертті. Кейбіреулер хайп жолмен кетті. Сіздерден де Ерлан Орынбасар, Баян Нұрмышева деген сияқты сіздерді халық таниды ғой. Бір
топ болып бір атау болса, бір топтарыңыз ондай ой келген жоқ па сіздерге? Оның үстіне қаншама әншілеріміз блогер болып кетті. Енді осы сұрақтың бәрін жауап беріңізші өзі. Қайсыдан бастарын өлмей алдым ғой. Жарайды, бал карантинде бір жылдарыңыз қалай өтті? Осыдан бастайықшы. Бір жыл бойы үйде жаттық, шыны керек. Одан кейін арасында әндер жаздық. Ол әнді міндетті түрде бүгін орындап береміз. Одан бөлек қалай айтсақ екен, бір өзіміздің бір жер үйдің бір шаруасы бітпейді ғой, бір сондай тірліктермен айланысып қатты қиналып кеткен сияқты. Одан кейін шаруасы бітпейді. Енді әрине концертте жүретін әнші кенттен үй шаруасына, жер үйдің шаруасына араласқанда қиналмаса енді былай айтқан кезінде психологиялық тұрғыдан қарағанда десе, енді жалпы өнер адамдарына өте ауыр болды. Қазір күліп айтып отырмыз ғой, бірақ дегенімен өте ауыр болды деп ойлаймын. Өйткені әр қашан ел назарында жүргеннен кейін, әр қашан жиында, ортада жүргеннен кейін бірден төрт қабырғада отырып, болмаса ауылыңда шығып, енді өте ауыр болды. Тіпті менің екі ұялы телефоныма қарап отырамын, ешкім қоңырау соқпайды. Той түссе екен деп. Мен сонда ойлаймын да, қайсы шын дос еді мынаның деп қоямын, аспесін қарапшы. Көбісі айтады иә, достыққа деген қарым қатынастардың өзгерді осы карантин арқасында деп. Сондықтан біраз адам електен өтті деп айтып қояйық. Естіп отырсаңдар, енді амансыңдар. Енді құрметті Баян ханым, ереке, бүгін таңғы хабар эфирге қош келдіңіздер. Енді таңғы хабар бағдарламасына өздеріңіздің енді жүрек алды лебіздеріңізді білдірсеңіздер. Енді сіздерге біріншіден творчестволық табыс тілейміз. Әрқашан осылай өнер адамдарымен, болмаса бір осындай бір тұлғалармен халықтың арасында алтын көпір болып жүре беріңіздер. Бағдарламаларыңыз жандана берсін. Енді бүгін жақсы-жақсы сөздердің барлығын осы Ольга ханымға айтып жатыр ғой. Біздің осы ана тілімізді, біздің қасиетті ана тілімізді осылай қадірлеп, қастерлеп, сондықтан өзгелерге үлгі болыңыз. Сізге басымыз жиіп алғыс айтамыз. Сол Баян, сен бірнәрсе айт, ертең сенің оқырмандар маған тағы айтып жүрмесін, бәрі өзің сөйлеп. Негізі енді таңда көңіл күйің қалай оянасың, күнің солай өтеді деп жатады ғой. Ал енді сіздер таң азанымен адамдарға керемет позитивті көңіл күй сыйлап жатасыздар. Сондықтан сіздерге мол-мол таусылмас позитив, энергия және шығармашылық табыстар тілейміз. Әрқашанда осылай халыққа керемет көңіл күй сыйлап дами беріңіздер. Тамаша. Қадірменді көрермен, бүгінгі біздің қонақта Ерлан Орынбасаров, Баян Нұрмышева. Рахмет көп-көп. Кезе болады ғой, иә.